Барлығымыз бір әлемде жүрсек те, әркімнің өз жолы бар. Негізі оттың басының ұйытқысы әйел. Олар сұлулықтың сырын білетін. Әйел затының ішкі түйсігі бір ғана нәрсеге негізделетін, ол айналасының жақсы болуы. Әр күні бақытты болуға ұмтылатын өз өмірінің кейіпкерлері. Жер бетінде неше миллион әйел бар, сонша түрлі мінез, сонша түрлі әлемде болуы мүмкін. Өз мақсат армандарыңа берік болсаң, мен үшін сол бақыт, сол қуаныш. Нәзіктік пен қайсарлықты үйлестірген. Ана болуға ұмтылыс, жар болғың келеді, біреуге одақтасып өмір сүргің келеді. Даналық пен даралықты дәріптеген әйел әлемі. Өзіміздің отанымызды өзіміз сақтап, өзіміз көркейту үшін әр адам өзі өзгеру керек.